Баршаңызға қайырлы күн достар, сіздермен бірге мен Жайна, менің YouTube каналыма қош келдіңіздер. Және де бүгін достар біз осындай өте дәмді әрі биік, өте керемет болып шығатын красный бархаттың, яғни қызыл мақпал тортының капкейктерін дайындайтын боламыз. Міндетті түрде менің YouTube каналыма тіркеліп, және де Instagram парақшама тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Себебі ол жерде мен неше түрлі лайфхактар және де осындай рецепттермен бөлісетін боламын. Міндетті түрде тіркеліп кетіңіздер. Сілтемесі осы видеоның астында описаниеда болады. Бұл қызыл мақпал тортын жегенде ауызда ериді, өте дәмді болып шығады. Міндетті түрде дайындап көруге кеңес беретін боламын. Мінекей видеода көріп тұрғандарыңыздай ол өте жұмсақ және де биік болып шығады, үлпілдеп тұрады. Сол үшін міндетті түрде дайындап көріңіздер. Менімен бірге болыңыздар. Ең алдымен біз осындай тереңдеу ыдысты алып, оның ішіне ұнымызды, какао, ас содасын және де қопсытқышымызды салып, барлығын жақсылап араластыратын боламыз. Біздің құрғақ ингредиенттерімізді осылай араластырып, дайындап қоятын боламыз. Тереңдеу құрғақ ыдысымызға жұмыртқамызды жарып аламыз. Оның үстіне қантымыздың барлығын салып, миксерменен 5 минуттай араластыратын боламыз. Миксермен араластыра отырып, үстіне күнбағыс майын құямыз. Бұл массамызды 4 минуттай араластырамыз. Біздің жұмыртқалы массамыз дайын. Енді біз бояғышымызды дайындайтын боламыз. Ол үшін менде осындай краситель пайдаланамын. Осыны алсаңыздар болады. Егер де сіздер құрғақ краситель алсаңыздар, онда ол өзінің бояуын қанық бермейтін болады. Осылайынан менде сүт, сіз оны айранменен айырбастауға болады. Осылайынан араластырып, біз сұйық бояғыш жасайтын боламыз. Сүзгіден біздің құрғақ ингредиенттерімізді өткізіп, оның үстіне банағы біздің бояғышымызды салып, барлығын миксермен араластыратын боламыз. Және де формаларға құйып, 180 градуста 30 минуттай пісіріп аламыз. Капкейк менде шамамен 35 минуттай пісті. Біз оның піскенін осындай таяқшаның көмегімен білетін боламыз. Егер де ол құрғақ шықса, онда біздің капкейк пісті деген сөз. Енді біз осы красный бархаттың капкейктерін формасынан шығарып аламыз. Мен осындай кремді пайдаландым. Сары менен кішкене қызғылттау түсті алып, осылайынан беттеріне крем жағып шықтым. Мен алтауына жағып, алтауына жаққан жоқпын. Сіздер жағып та, жақпай да істеулеріңізге болады. Мінекей достар, менде осындай өте дәмді әрі биік болып шығатын капкейк дайын болды. Міндетті түрде менің каналыма тіркеліп, және де Instagram парақшама тіркеліп кетуін ұмытпаңыздар. Себебі мен ол жерде неше түрлі лайфхактар және де осы рецепттермен бөлісетін боламын. Ол өте дәмді болып шығады. Міндетті түрде дайындауға